Хей, сәлем, достар! Хей, сәлем, достар! Сіздермен бірге Аруан 2000 және қасымда отқан Инсарказ. Қазір Инсар өзі келеді. Әні, кірді уже. Мә, оның скин бар, жасалынбай қойды, так что осындай болып жүре тұрады. Қайтеміз енді? Біз бүгін болса обычный мирда выживать етеміз. Ана жақта уже қойлар тұр, соларды өлтіру керек. Ой, қайда кетіп қалды? Мен кіріп. Короче, мен бетімді қазір ауыстырайын. Ойбай, мына жаққа емес. Арука аяқ киімін, басын кішкене ауыстырып жіберді, әйтпесе біз болса интернеттен басқа бір мирға кірген кезде оның скиніне ұқсайтын бір қыз тұр екен. Сол үшін ауыстырып тастады. Ну, кішкене Әйтпесе ауыстырып жібердім. Кішкене ғана ғой. А былай бірдей. Кішкене қызғылт түстерді қосып деп па. Қайда еді? А, ой, мінекей ғой. Низар, онда мен ағаш добывать ете берейін, иә? Мен де кіріп жатыр. Кір, кір. Ну, обычный выживание, как всегда, ағаштан бастайды. О, кірдім. Мен кеттім, қой, анау мынауды өлтірейін. Е, сен бірінші балта бірдеңке жасап алсашы, әйтпесе қалай өлтіресің? Жарайды. Бекер жизньді құртып. Не деуге болады? Әңгіме айту керек енді, әңгіме соғу керек. Осы выживанияда бастапсақ, вообще Біз күшті болады. болса қаз былай ағаш добывать етіп, қойды нетіп и деревня іздеуге кетеміз сразу. Иә. Или шахтаға кіріп кетейік Аха. сразу. Если бізде уақыт жетпей жатса, короче, зомбилардан тығыламыз деп па. Тан та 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 та. Сразу пеш жасап алу керек. Если что, көмір таба алмай қалсақ, ағаштан жасай саламыз. Туф. Алдындағыдай болмасыншы, Арука. Алдында бір выживание етіп едік қой, анда деревнядағы жительдердің қоңырауын алып кетіп, бәрі қашып кетіп еді ғой. Ол сен ғой әкеткен, мен емес. Сен алай берші дедің ғой, мен алуға бола ма деген кез. Енді мен білмедім ғой тоже. Мә, почти барлық деревняларда сол қоңырау болады, иә, бізде түскен кезде. О, семечка бесплатный. Ана жақта да семечка жатыр, беріп болады сейчас. Алдында Қыздар, қойлар іздеп қой. Алдында түсірмей ақ бір не жасағанбыз, тоже выживание, бірақ а не, сол кезде сол деревняның несі, қоңырауын білмей ала салғанбыз ғой декор үшін. Инсар алды, мен емес. Маған ол ешқандай пайда әкелген жоқ. Ням ням. Привет, тауық, өлтірейінші. Туй, қандай косорукий мен мен, ә? Мен кеттім, қой іздеймін қазір. Мен де қой іздеп жүрмін. Ой. Пиу. Мә, қанша ағаш шығады екен. Down, down with me. Бір верстак. Da, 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 we'll see. Be be. Da, da. Дима қалай айтушы еді? Poppy Playtime деп па? Poppy Playtime түсір десеңіздер, түсіреміз. Жоқ, мен түсірмеймін. Қорқасың ба? Қорқам. Не істейсің ал? Мен бір топор, Инсар, бір мен, кирка короче, салдым. басқа жаққа кетемін, мына жақта что-то қойлар жоқ. Мен өзім іздей беремін, күтші, қазір қайтадан адасып қалсам. Телепорт жасай саласың. Мен Как корова всегда. ұрған жоқпын ғой. Істей саламын, неме, қиын емес қой. Жоқ. Ух, мұнда балықтар жүр. Қой, бәсе. Қойлардың бәрі қайда кетті десем, мына жақта жүр екен ғой. Инсар, короче, өзімнің ойбай, кроватима жетеді. Арука, басқа деревняда, сол деревнядағы үйлерді нетпей ақ қояйықшы, сындырмай ақ қояйықшы, дым тимейікші. Ол сен ғой тиетін, мен тимеймін ғой. Сундуктарына да кірмейміз ба, не? Аха. Блин. Мүмкін, кетіп қалуы мүмкін. Мен бір екі рет қайтып қоямын. Жай, онда мен де бір екеуін ғана ашайықшы, болды, көбісін ашпай ақ қояйықшы, әйтпесе кетіп қалсақ қайтадан. Инсар, короче, менде төрт жүн бар. Екеумізге жетеді. Исар, сен 2 жүн тауып алшы тағы да. 2 жүн? Иә. Сенде 4 жүн, иә? Иә, мен уже өзіме төсек жасап алдым. Шахтаға барғым келіп тұр, бара берейінші. Тағы 1 жүн қалыпты маған. Давай, давай. Портал! Күшті, иә? Ішінде не бар екен? Қазір көремін. Зажигалка болса маған берші. Білмеймін. Бар болса. Ар жақта көмір тұр. Көмірді ала берейін бе? Да блин. Почти керек емес заттар ғой мыналар. Маған бір бас киімді бер. Конечно. Үшеуі ғой бақынды. Мынаның бәрін мен алып кетемін. Кирканы берші. А? Бергім келмейді десемші, не істейсің? Кирканы берші. Бермейді. Ой, бір. Туф, қайдасың, Инсар? Сен дауысын қостың ба? Ой, қостың ба? Иә, қосып қойған. О, тағы да бір қой, Инсар. Телефонның өзінің Инсар, дауысын Инсар. қостың ба? А? Менде тағы да бір қой таптым. Маған бере саласың ба жүнді? Менде бір жүн бар, Ой. 2 жүн болады. А, менде 2 жүн бар. А, болды, онда өстірмей ақ қоямын. А, несін ала саласың, несі жоқ. Керек емес маған. Бошы енді. Шахтаға барайын ба, жоқ па? Қойшы. Тоқта, мен саған телепорт жасайыншы қазір. Е, все, мен кеттім. Мен бір Шахтаға шахта барамын. тауып алдым тоже. Мен шахтаға барамын. Онда мен де өз шахтамда жүре беремін. Давай, сен өз шахтаңда, мен өз шахтамда жүремін. Астыны қазамыз, Майнкрафттың заңын бұзамыз. Деп па? Астыға қазуға болмайды ғой, Майнкрафттың заңы бойынша. Маған бәрібір. Жамандық келеді дейді. Мен болса көмір жоқ қой, бірақ. Қазір өліп қаламын ғой жарықсыз. Менде бар. Қайдан таптың? Қазып жатыр. А, нечестно, менде жоқ қой. Таптым. Енді честно. Еще медь тауып алдым. Бірақ медь керек емес, иә. Мен уже қарным ашып жатыр. Менде тамақ бар. Менде де бар, бірақ мен оны қуырып жегім келеді. Сен сияқты жабайы болмай. Мен де қуырып жеймін. Менде бірақ не қалды ғой. Ой, бірақ не кетті ғой. Тамақ жейтін. Ну, потому что сен бір жерден кетпейсің. Сен отырықшысың, а мен көшпенді қазақпын. Короче, онда қазір верстак. Ойбай, қайдағы верстак? Ой, мынау немене? А. Ойлап қалдым ғой, железо ма? Осылай ма еді? Иә, осылай. Қоямыз. Мә, уже түн батайын деп жатыр, Инсар. Ұйықтай саламыз ба? Мен өзіме жасай саламын қазір. Е, менде не жоқ қой бір жүн. Саған телепорт жасайын ба? Сен жарайды, өз шахтыңды қазай бер сен. Шахтыңды қазай бер. Қорықпа. Қазір мен болса етімді қуырайын. А, ой, наоборот қой. Бәсе неге болмай жатыр десем. Етпен мен көмірдің орнын ауыстырып жындықсы. Бұның бәрін алып кетемін. Біреусі жететін шығар, иә? Come on now, with me, come on now, come on, come on now. Da, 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 we see, we children. Туф, неге аузыма кетпей жатыр? Еще чықылдап айтып отырмын, иә? Чықылдақ. Айналатылай, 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 айналатылай. Майнкрафт көретіндерің болса, комментарияға жазып кетіңіздер, бізге өте қажет. Бақыттың бәрі лай, бай бол. Бақыттың бәрі лай, бақыттың бәрі лай. Ойбай, үйде бәрі теп-тегіс, үйде бәрі мол. Далада теп-тегіс, бақыттың бәрі лай, бай бол. Бақыттың бәрі лай, бақыттың бәрі лай. О, жүрем. Шыңға Анда шарықтай. уже қарап отырмын. Ертең аунап бірдеңкеге құлай. Бірдеңке, бірдеңке, айналды сегіз. Қайта, қайта. Та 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 та. Ұмытып Мен қалдым. болды, өлдім. Молодец. Кім? Скелет атып тастады мен. Молодец. Алыстан тұрып. Жүгіріп барайын десем, өлтіруге. Ой, иә, иә. Сендік, сендік. Басыма киіп алайықшы бас киімді. Мен мынаны құртпаймын, мынаған фонарик жасаймын. Если железо болмай жатса, онда қолданамын. Потому что не болмайды, фабер болмайды деп па. Только қазір алмаста болсам, вообще шик болады. Шик-шик. Иә? Давай, Инсар, батаңды бер. Или мен берейін бе? Бата, бата, батпасын, батам жерде жатпасын, еш жамандық болмасын, қыдыр ата қолдасын. Біз железо алмаздар табайық. Әмин. Әмин, әмин, әмин. Мынаны сындыра салайық. Өзімізбен бірге алып кетіп. Арка, сен мен король өлтірдің ба? Қазір көремін. А, жоқ, әлі қылмаппын, кешір. Все, король қойып қойдым. Бұл қап-қараңғы болып кетті ғой, че-то. Инсар, сен бе? Қайттан қап-қараңғы. Мә, қандайсың? Болдың ба? Жасап? Нені? Король қылдың ба? Баяғыда. Мынаны қояйық, мынау керек емес, мынау керек. Мынау вроде керек, мынаны алайық, мынаны алайық. Мынаны алайық сразу. Всё. Вроде бәрін алдым, бәрін жасадым. Ал кеттік ары қарай путешествиямызды. А, қосып не жасап алайықшы, көп қылып. Керек болады, Ба? Қайта? Мен осы Арукаға қарай неттім ғой. Телепорт жасадым ғой. Е, сен Судың астына кірген жоқпын ғой мен. Сен телепорт жасадың. Инсар, ары тұрасың ба? Мен астымды қаза берейін, как всегда. А сен қай жаққа қазасың, өзің біл енді. Маған негізі медь керек емес. Медь вообще не үшін керек? Бере сал маған. Мә, бекер мен оны деревянныймен қазып жатырмын, иә, бірақ. Туфалай. Нормально. Ау! Сен өз сундугына, ой, өз верстагына нетасың ба? А, мен білемін ба? Сен қойып қойдың ғой мынаны. Аха, иә. Бәсе, мен өзімдікін алған сияқты едім. Сен екенсің ғой оңбаған десін. Эй, зачем факелді алдың? Қой, қой орнына. Қайда алдың? Сен қазып жіберді и потом Жоқ, иә. мен өзімнің жасаған. Ей, өтірік айтпа, бұл менің факелім. Мен қойып қойғам, сондықтан да жарық болып тұрған. Не алайын деп едім? Қаза бер. Давай спорим, мен бірінші тауып аламын алмас. А, мен тауып алдым. Точно? Ёптагыдык, мен уже железо таптым. Маман, атаковать етіп жатыр. Так нечестно. Өлтірдің бе? Я өлтіріп тастадым. Мен какой-то пещерюсикада пайда болдым. Пещерюсечка. Уа. Қандай үлкен. Ұрма, ұрма, ұрма. Ұрмаймын, ей, жындысың ба? Мен саған дым істемедім. Неге ұрдың мені? Мен сені ұрмадым, мен болса пауыққа ұрма дедім. Мен жынсың ба? Мен вообще басқа жақтамын. И сен қайда жақтасың? Ей, Артур. Мен ұрмадым, әні көрдің ба? Бұл зомби. Бәсе? Бәрін маған жауып. Ей, ол мені железом! Алай берейінші. Мә, қандай арамсың? Бұл вообще-то мен тауып алған нәрсе. Оңбаған. Өзің тапқан табысыңмен жүрмейсің бе, ұятсыз? Қыздың затын алмай. Ой! Ну ладно. Қазір мен саған телепорт жасаймын. Привет. О, нет! Кім ұрды? Зомби! Зомбиді лақтырып жібердім. Туф, жүгірмей жатыр ғой. Ай, мен ұрып жатыр бір жақтан. Ай, ұрмаңдаршы, дядя. Туф. Мен саған телепорт жасаймын қазір. Кого инсаркас? Привет, сосед. Көрдің бе, мені ұрып ұрып тастады, а сен мұнда тығылып отырсың, оңбаған. Е, тұра тұрыңдаршы, хотя бы немді алып алайыншы, топорымды. Не болды бәрін жабылып? Вообще, блин, қызға жабылып. А сен де бір отырсың, железаны қазып, мен пока. Мә, қандайсың, Инсар. Давай, жарыл, жарыл. Жарылай бер. Хуа! Жарылсыш. Бұр-бұр өлтіріп тастайыншы. Кім, крипер ма? Иә, крипер жарылмай қалды. А, Болды. Везунчиксің ғой. Өзі ғой жарылайын ба, жарылмайын ба деп Ойладым. тұрып алып. Ну, мен емес қой енді кінәлі. Жоқ, мен кінәлімін ба? Мен ба кінәлі? Жоқ. Мен не сен деп тұрмын. Иә. Сен айтқан жоқпын ғой, сен кінәлісің деп. Сөйтіп ойлап тұрғандай істедің ғой. Жарайды, жарайды. Сенде қанша железо? Менде 16. Да потому что сен болса подсосниксің, менде 10 алғаны. Ай, мені қайттың. Бай, сыр саған неге жабылмайды осы? Маған ғана жабылып. Чё за несправедливость? О, железка, Инсар, сен железаны ұмытып кеттің артында. Ой. Жарайды. Мен мына жаққа көтерілемін. Мә, железо көп екен иә мына шахтада. Сол. Ей, вообще-то бұл шахтаны мен тауып алдым. А сен подсосниксің. Шын ғой? А, қалжың. Шын. Қалжың дейді ғой еще. Подсосник. Ойлашы, бір стак жинап аламыз біз. А? Ойлашы, бір стак жинап аламыз. Железо ма? Мхм. Жинап аламыз. Смело. Осындай ритммен, конечно, жинап аламыз. Если будет вести осылай. А еще не вести. Ойбай. Везение болмаушы еді деп па? Көп екен ғой мұнда железо, ё-моё. Жартысын маған бересің, потому что мен бұл жақтан тауып алдым. Это демократия дейсің. Сол керек. Э? Спавнис еткен ғой. Дала жарық болып тұр екен мен шыққан кезде. Білем. Мен уже баяғыда шығып, и саған телепорт жасағам. Туф, мау, артып тұршы. Эй, сен менің көмірімді ұрладың. Я ничего не сделал. Ұрлап кеттің, сенің қалтаңа түсіп кетті. Ол ұрлау деп саналады ғой, шын ғой. Айтыңдаршы, ұрлау ғой. Ұрлықшы. Ұятсыз. Короче, мен болса астынды қазам қайттан. Бұл маған жетпейді. Мен болса пока лаваға түспегенше дейін астынды қазам. Қазір тауып алайыншы әдемі жер. О, мына жаққа әдемі екен. Инсар доскалар қойып қойыпты. А, шелек! Қайта пайда болды. Дым жоқ қой мұнда. Да. Аяқты қазып алыппын, иә? Кеттік, ары қарай қазамыз. О, железка! Железо таптым мен, сір. Астында Железо қазып. тапқан. Көрдіңдер ма? Өтірік екен бұл Майнкрафттың нысаны десең ғой. Мен де железо таптым да. Сен де астында қазып жатсың ба не? А, жоқ, мен үстіде жүрмін. Мен артынан қайта қалма. Мен астында қазамын деп шештім. Значит, мен астында қазамын. А сен отырықшы болып жүр. Қорқанымыз. Мына жақта не болса да әдемі екен, иә. Иә. Бірақ барлық шахтада да осындай ғой почти. Мында да железо бар екен. О, лазурит. Лазурит керек бола ма? Алайын ба? Зачаровать етуге алайын. Нелер зачаровывать етесің. Ей, бірақ мен сені неге тыңдап отырмын? Алсын. Ойбай. Не бар соның бәрін алып жүр. Сенде қанша железо? Аз-ақ менде сенікінен қарағанда. Менде 17 ғана. Сенде уже 20 бірдеңке шығар. 36. Йоп, подсосниксің сен, жартысын бересің. Не үшін? Қалай не үшін? Вообще-то бұл әдемі шахтаны мен тауып алғам. Сен өз шахтыңда негізі жүруің керек еді. Алдында маған телепорт жасап оңбаған. Хотя бы он алуын бер. Е? Это приказ. А твой приказ уже просрочен. Не просрочен. Вау, тағы да бір шахта тауып алдым. Енді телепорт жасасаң, аямай. Осы жерде вроде алмаз болу керек. Осындай жерлерде ғой көбінесе алмаздар болады. Эй, жасама телепорт. Үстіне, астында қарап жүру керек всегда. Мына жаққа барайықшы. Мына жақта чё-то лаваның иісі шығып тұр. А, жоқ. Спавнер тауып алсам, иә? Эй! Подсосник, кет бар! Бұл менің алмаздарым. Я, лаваның иісі шығып тұр екен шынымен де. Ха-ха-ха, сіз. Айттым ғой. Эй, подсосник, кет бар. Это моя территория. Это моя территория, кет бар. Мен әйтеуір қарашы, шахталар тауып алсам сразу подсосник. Что за несправедливость, а? Бұл менің шахтам. Мен тауып алдым. Еңсар, сен барып ана нені, лаваңды зерттей берші, как всегда. Я ма? Лаваға барғым тура жоқ. Алдында көрдің ғой, лаваға кіріп едім. Дым таппадым. Бекер кетті золотое яблоко. Блин, маған факел керек болып тұр. Менде бар. 32 штук бар, жартысын бере аламын. Менде 40. Ойбай! Кет бар, кет бар, кет бар. Пшик, пшик. Ты кто такой? Аш! Кш, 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 кш. Мә, менде он бес ақ процент қалды еще. Хп, хп, мә, Еңсар, менде жарты ақ хп қалды. Ням, ням, Мен ням. қазір железоларымды нетіп жатырмын. Мә, хоть менде. А! Мал. Мал, кемсің, мал. Зомби. Привет. Баршы, Арка, менің железкаларым. Ала бер, ол маған керек емес. Мен вообще басқа жақта болуым керек еді. Мені кім өлтіріп тастамаса, саған келмеуші едім. Өзіме полный сет жасап. Мә, оңбаған Исар, сен подсосниксің. Шын түрде подсосник. Бері келе. Не? Бағана сен мені алдында өлтіріп тастадың ғой. Саған емес, Ensар. Мен ұрайын деп отырмын, өліп қалдым. Ой, мен сені ұрсам. Мен спавнер тауып алдым, Ensар. Ішінде не бар екен? Білмеймін. Вау! Екі спавнер еще. А! Зомбилардың спавнері. Ensар, көмектес, менде кир. Ойбай, топорымды қалды. Үшеуін жабылды. Сенде қанша железо бар? 19. Азақ менде. Оларды нете салмайсың ба? Плавить етіп. Керек емес маған қазір плавить ету. Мен саған қазір. Туф, Ensар! Спавнер тауып алдым ғой мен. Мен мына нені, железоларымды жинап отырмын. Привет. Артырш. Деп өзім кетіп қалдым. Nice. Шошқан етін жеуге болады, лақтырып жедік. Жей бер, бұл Майнкрафт. Мә! Ensар, мына жақта ведьма жүр, қазір мені өлтіріп тастайды. Ей, жарайды. Привет. Атпашы маған ештеңке. Вообще, мен саған болса по-доброму десем, а сен? Ай. Отравиться етіп қалдым. Қанша секунд? 20 секунд. Да, блин, еще эндермен спавнится. Это, ну что за, блин? Бәрі хпымды алып алды. Все, өлемін мен қазір. Е, өліп қалған дұрыс шелек. Кассан, қайтадан Ensар. Уф, алай, алай. Немене бәрі мені өлтіргісі келеді? Даже Ensар. Не үшін мен? Тағы жер иіскеймін. Қандай күшті иіс. Ensар, сенікінен қарағанда әдемірек. Десем. Қалжың, мен Ensарды иіскемеймін. Мен ондай емеспін. Ensар кас. Пока-пока. Ensар, маған щит жасап берші. Сенде көп қой. Аха, қазір жасап беремін. Менде ағаш азақ, өзіме қазақ керек. Ой, даже жетпейді щитқа. Сенде бар ма өзінде ағаш? Бар болса сенен сұрайын ба десем. Бар. Мен лақтыра саламын, мен жасап беремін. Пока. Пока, пока. Уф, не бар екен мына сундуктың ішінде? Сән, сән. А, шелек мау! Крипер әдейі келеді осы бір. Мен әдейі келемін, әдейі, әдейі. Мә, Ensар, мен болды, инвентарімда бос орын жоқ. Өкінішке орай. Саған пластина керек па? Пластина деген не ол? А, Музыка я керек, шы. керек, керек. Музыка ойнаймын. Дыңғыр, дыңғыр, дыңғыр бай, дыңғыр, дыңғыр, дыңғыр бай деп па. Мен, короче, ары қарай кеттім изучать етіп шахтаны. Туф, мұнда дым жоқ. Мен саған телепорт жасаймын, Ensар. Потому что мына жақтан шығуға ерінемін. Одан саған келіп екен. А, айтпақшы, сен болса плавить еттің бе? Маған да железо жас. Ойбай, не жасап берші. Аха, жасап беремін. Көп Маған тоже полный сет жасап берші, мен саған болса этот щит жасап беремін. Менде аз-ақ не железо. Ой, щит қалай жасалады? Еңсар, маған жасап берші. А, өйстіп екен ғой. Полный сетқа жетпейді менде. Менде только нагрудникқа жетіп тұр қазір. Берші. Аха. Мен саған щитті лақтырдым. Мгм. Мына щит деген сән нәрсе екен, иә, негізі. Мгм. Нагрудник. Давай, тез жасап берші нагрудник. Мә. Айтпақшы, сен неге шлем жасадың? Мен саған берер едім ғой золотойды. Мә, ойлану қабілет деген бар болу керек еді негізі. Десең. Жарайды, жарайды. Қалжың. Прикол ғой, прикол. Кеттік, Еңсар. Мен уже спавнер сындырып тастадым. Так что ары қарай. Тігдік, тігдік, тігдік. Қайда барамыз ары қарай? Мә, паук. Мен өз нелерімді жасап отырмын. Өлтіріп тастайыншы, если что. Мұнда дым жоқ па басқа? О, аяқта да бірдеңе. Менде не жоқ па не? Не? Менде тас жоқ қой. Үшеу керек. Найс. Тағы да бір спавнер, Еңсар! Прикинь. Прикинь. Ал енді мен бұл жолы өзімді обидаға бермеймін сендерге. Так что пока, детка. Тастайықшы. Не бар екен тағы? А, тұру керек қой. Низар, менде этот орын жетпей жатыр, не лақтырып жіберуге болады? Дым лақтыруға болмайды мен. Земляны алып тастайын, иә? Керек емес. Зачарованная книга ала салайын. Мен алдыға жүре беремін. Жүр. Мен саған жүрме дедім ба не? Ох. Мұнда лава бар екен ғой. Уа. Қандай сан пещера. Енді крипер, сен бәрін бұзбашы. Да, блин, бұзып жіберді. Сен мұнда жүрсің ғой өзің? Қайда? Мына Сен- жақта. Қандай? Мұнда туннельдермен жүгіріп жүрмін. А, Бәрі туннельде- жерге факел тұр. А, значит, мен ол жерді көріп тастадым деген сөз. А, сен значогыңды көрдім. Бара жатырмын. Мына туннельде дым жоқ, иә? Блин. Мен мына туннельге кіріп көремін. Мен ар жаққа кіріп көремін. Ой, барып көремін. Бар. Туф, әлі алмас таба алмай жүрміз. Не деген сұмдық, Еңсар? Мына жақ әдемі жер екен. Көрейік. Еңсар! А! Алмас таптым, алмас таптым, алмас таптым, алмас таптым. Мой первый алмазик. Менің бірінші алмазикім. Чё, завидуешь? А? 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 Эй, завидовать етші? Завидую. А, ну, молодец. Первый алмазик. Қанша деп ойлайсың? Мұнда бетінде только үшеу тұр. Инсар! Чё, блин, сенде эмоция бар ма өзі? А, сенде скелеттармен күрес болып жатыр ма? Бәсе, немене үндемей отырсың десе. Менің первый алмазикім. Ал сенде әлі жоқ. Ар жақта да бір не спавнер көріп тұрмын. Сол скелеттердің спавнері шығар. Әйтпесе сенің қасында қанша скелет жүр. Чик. Ал давай, Инсар, ставка қой. Қанша деп ойлайсың? Не? Алмаз. Үшеу. Үшеу. Окей. Бір. Жоқ, үшеуден көп. Еще алтын жатыр астында. Менде Төртеу. алмаз көріп қалдым. Бес. Алты. Е, алты алмаз, Инсар, күшті. А, жоқ, бес алмаз екен. Қателесіп кеттім. Алтынды ала салайын, иә, если что. Ай. Чик. Чик. Қанша алмаз екен? Мен әлі тексерген жоқпын. Мұнда скелеттермен күрес болып жатыр менде. Көмектесейін ба телепорт жасап? Көмектесші. Ой, бұл Ой, болды. Қазір саған телепорт жасаймын. Перенести кого руку. Ай, Артур, Артур. Мына жақ әдемі үй, қарашы, мынандайларды алайын ба, керек емес па? Ала бер. Артур, Мұнда железоны көрмегенсің ба? Факелдің артында. Көрдім. Просто мен бірінші алмаздарды ойладым да, бітті. Туф, мына заттар сыймай Қай шығамыз мына жақтан? Астыдан ба? Иә, енді қай жақтан біз? Туф, сыймай жатыр мен инвентарьыма, Инса. Арка, өтірік айтпасайшы, астыдан емес қой. Астыдан. А, ән ар жақта тағы жол бар. Туф, Инсар. Мен жынды дейсің ба? Жол білмейтін. Мұнда дым жоқ. Неге мына жаққа кетіп қалдым қайтадан? Қайдасың? Мен сенімен бірге барам, мен сенімен бірге күресем, мен сенімен Алды. бәрі жерге жүремін деп пе? Ал. Сен келмей ақ қойшы, мен өзім алмаз алайыншы. Жоқ, жоқ, ала бер. Мен сенің алмаздардан сыймаймын. Мен болса өзім алмаздар тауып аламын. Е, мына аяқ факел жоқ қой, бәсе. Алмаз. Қанша? Біреу тұр пока что сыртынан. Арка, ұрдың ба сен? Ұрмадым мен. Сені қайтадан кімдер, крипер, анау мынау ұрған шығар. Уа, ана аяқ тоже әдемі екен. Иә? Менде қазір өзім. Инсар, сені скелет атып жатыр, сенде Білем, білем. қасында көп скелеттер тұр. А мен қашып кеттім. Мен ар жаққа барып көрем. Ай, Инсар, менде этот Менде, факел жоқ қой. менде үш алмаз. О, күшті. Результат қой, результат. Мен мына біреусінде зачарованный не ғой? Не? Зачарованный. Что? Қазір аналар. Ай, жоқ! Лаваға итермеңдерші мені. Аяқты қарап көрейік. Туф, скелет, кетші бар, а? Болды, өлтірдің барлық скелет ананы. Қайдағы өлтірген? Өтірік айтпа, мұнда бір скелет маған жабылып кетті А, сенен. мен қасындағы ол. Мен қасындағыны айттым. Ай! Туф, мен қазір Redstone өлемін. керек па? Инсар, мен светім өшіп қалды телефондағы. А! Қазір. Мен зарядкаға қойып отырам. Мен қазір өлтіріп тастайтын сияқты скелет. Сен маған көмектеспесең. Иә, болды, өлдім мен. Болды, өлтірдім скелет. Аш! Инсар, мен Майнкрафтым қуып жатыр. Ей, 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 ол жаққа барма, ол жақ менің жағым. Көре берейінші, бәрібір ғой. Сен қазір менің алмаздарымды алып кетесің, мен тауып алсам. Туф, менде факел қоймай жатыр. Артур. Той, менде қуып жатыр Майнкрафт, қатты қуып жатыр. Инсар, менің Майнкрафтым қуып жатыр. Мұнда алтын бар екен, Инсар, алтынды қазып алшы. Мен болса өзім іздеп жүрмін бұл жерде. Болды, біттің. Мен Бә. мен өліп қалдым. Қайдасың енді? Қайдасың? Спавниться еттің ба? Мен саған нетем. А, міне, міне, болды, Телепорт. көрдім. Қумашы, Инсар, телепорт жаса. Туф, менде Майнкрафт қуып жатыр. Менде нем сынып қалды, щитім. Молодец. А недавно жасаған сияқты едім негізі, Инсар. Ең барлығы жабылып жатты, бір жағынан криптер де атылып жатты. Скелеттер көрдің ғой қанша. Қанша? Ой, Инсар, оның алдында маған қаншама зомби, анау мынаулар жабылдым мен бір. Сен де сынып қалдың ба, не? Не? Киркаң? Арка, сен не? Қай жаққа? Сен артынан жүрейін ба? Ой. Инсар, М? вода жасашы. Вода? Ол не? Ойбай, вода деппін ғой, шелек. Менде не жоқ? Сен не, бәрін құрттың ба? Аха. Е, шахтаға кірмей ақ қояйық па, болды. Арка, мен болса неге бара жатырмын мынаған? Қайда мына? Сол бағанағы шахтаға? Шахтаға емес. А, көрдім, көрдім. Мен алдында лақтырып кеттің, иә, сонда. Мә, Инсар. Мә, Инсар десең. Туф, маған баршы, не енді. Заттарымды басқа жаққа қойып қою керек. Онда мен шелек жасап алайыншы. Инсар, айтпақшы, саған пластинканы бере салайыншы, мә, бері кел. Қаз. Мына жаққа лақтыра салдым әйтеуір. Өзің аласың. Болса мына алтынды қазам. Бағана қаз дегенде неге Железный ма? қазбадың? Железныймен қазуға бола ма? Алтынды ма? Аха, алтын. А, болады екен. Болады. Вроде. Болады екен. Болды, болды, естідім. Мың рет айту керек емес. Ей, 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 тұра тұр, мына жаққа жарып қояйық. Мә, бағанағы жерде енді қайтадан істейтін болдық қой, Инсар. Ай, менде неге Не істейтін хпалынды? болдық? Қалай не істейтін? Бағанағы жерде енді істейтін болдық қой деп неттің ғой. Мен шахтаға кетіп қалдым қайтадан. Ы. Мен анда, короче, воданы істеп қойдым, если что. Мына нені мынандай обсидиандар немен, железомен қазуға бола ма? Қандай обсидиан? Обсидиан. Жоқ, оны алмазбен. Ал мынауменші, мынанышы. Өліп қалдым мен. Ал Мынанышы. онда, ойбай, алмазныймен қазу керек. Сенде алмаз жетіп тұр ғой, істеп алсайшы. Қиын емес қой. Все равно сен одан кирка жасайсың, стопудово. Жарайды. Ой, шелек. Лай, лай, лай. Лай, лай, лай. Лай, лай, лай. Туф, Майнкрафт деген бір сорғы адам екенсің, неге қуатсың? Бүгін только бір сағат қана болсын, иә? Не үшін? Қалай не үшін? Вообще-то дзюдоға барамыз біріншіден. А, иә. Инсар, саған болса, андай золотой шлеммен этот зомби келе жатыр саған. А? Золотой шлеммен жүрген зомби келе жатыр саған. Мен болсам мында не портал сындырып жатырмын. Иә? Саған келе жатыр сол. Көріп тұрсың ба? Жоқ. А, көріп тұрмын. Не, олар бас киім кисе, онда өлмей ма, не? Иә. Зачаров... Да блин, суды қойып ватердроп жасайын десем, мына грави бәрін құртты. Қазір ішінен алмазды не шығады бас. Жоқ, шығып кетті. Гнилая плоть қана шықты. Бас киім кейде-кейде ғана шығады, иә, олардан. Мхм. Қайда барған едік? Мына жаққа ғой. Бабалар жолы десем. Инсар, маған телепорт жасамашы, иә ма? Не үшін? Сен қазір менің алмаздарымды ұрлап кетесің, железомды ұрлағандай. Сен кидаласың ғой в натуре. Шын ғой? Шын. Жоқ. Шын. Жоқ. Қалай жоқ? Сен менің алдымда Өтірік айтпашы. кидать етіп кеттің. Блин, қайда құлап түстім тағы да. Зайсан. Сен кесірінен, Инсар. Сол. Потому что сен инсарсың. Запивам ай. Так скоришь мне, как крапива. Да блин, скелет, кетші бар, а? Мен мына ненің лаваның бәрін жауып тастаймын. Мен, короче, Инсар, мына аяқтың бәрін осветить етем, а потом қазамыз осының бәрін. Блин, менде не бітіп қалды? Не? Кирка? Жоқ. Қалай айтушы еді бұның аты? Туф, бәрің маған жабыл. Ай, қазір мен неге құлаймын? Ну, вообще молодец. Бір-бірін өлтіріп шықты мыналар малдар. Бір-бірін ойламайтындар. Жындылар. А, менде этот көмір бітіп қапты. Енді қазір светсіз жүремін. Мына жақтан қалай өтіп кетсем болады? Ә, қазір бұлар маған атады. Болды, мен обсидианның бәрін қазып алдым. Инсар, сен көмір қазып А, алшы, жоқ, бәрін пожалуйста. емес екен. Көмір? Менде көмір жоқ. Уа! Қаштым, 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 қаштым. Ай! Ұрмаңдар мені. Мен ренжимін сендерге. Инсар, көп көмір қазып алшы, көмір қатты керек бізге. Қазір бірінші мына нелерді түсіндіріп алайыншы. Мен қазір өлем осындай түріммен. Мен сегізеуін қазып алдым, жете ма? Атқа. Қайдағы? 8 обсидиан. А, ой, то есть я. Мен болса этот не деп ойлап қалдым. Короче, Инсар, мен өле саламын, мен болды, қинала алмаймын больше. Бізге этот көмір көп қазып алу керек. Шыдай алмаймын мен болды уже. А, еще түн батып, блин. Сен қайдасың? Понятно. Сен қайдасың? Қашып жатырмын. Басқа не істеймін? Мә, мұнда лава бар сияқты, потому что жер жанып жатыр. Фучон, фучон, фучон. Маған 4 зомби, бір паук жабылып жатыр, еще біреу полный сетта броняны. Молодец. Алып. Как будто маған жабылмағандай. А, менің телефон қуып жатыр, бес ақ процент еще. Той! Чек. Чирик. Чик. Мен болдым. Чирик. Найс. Паркур жасайын ба, жоқ па? Ау! Қазір. Функ! Ай! Мен паркурым, как всегда, не паркур. Иә, Еңсар? Не? А? Паркур ғой сен, паркур. Лай, лай, лай. Мә, қазір бізге көмір керек қой. И как всегда көмір шықпайды қазір. Ай. Ту, көмірдің бәрі қайда кетті? Арқа деревня іздей береміз а. Қумаш, түн батып кетті ғой, қазір күн шықсын, сосын ғана. Иә ма? Давай, кір шахтаға бағанағы. Или маған телепорт жаса. Эх, айтып та үлгермедім. А сен уже өліп қалдың. Көмірдің бәрі қайда кеткен? Көмірдің бәрі қайда кеткен? Ана жақта тұр ма, жоқ па? Жоқ, иә, вроде. Иә, показалось. Көмірдің бәрі қайда кеткен? Көмірдің бәрі қайда кеткен? Көмірдің бәрі қайда кеткен? Зомби керек емес. Саған, Еңсар. Қатты кетті. Мен көмектестім саған өлтіруге зомбиді. Мына жақ неге қап-қара? Ей, сен екенсің ғой, бәрі факелдарды алып тастайды. Сындырған да. Мұнда бар екен көмір, иә? Көмір ғой? Иә, Қазан. көмір, көмір. Мен қазам. Сен бар, басқа көмір ізде. Мә, киркам сынып қалды. Золотой Как будто алмазды кирка сынып қалғандай айттың ғой. Я, алмазный киркам. Ең соңғы киркам сынып қалды. Аа, десең. Найс. Мә, мына алтын кирка тез қазады екен. Алтын кирка білмедім ғой. Жоқ, білмедім. Мен ол железный сияқты қазады деп ойласам. Сенде не бар ма, верстак? Бар. Ей, Инсар, видеоны аяқтай берейік. Пока что осынша болсын. Потому Менде что сағат просто 2:30 болды. 18 алмаз бар мен, ой, алтын бар менде. Найс. Содан бірінші саламын. Қазір. Қайда не верстак? Бірақ баршы этот, если зачаровать етпесе. А, жоқ, менің де верстагым жоқ екен. Ағаш бар ма? Екеуі ғана. Менде біреу ғана. Жетпейді. Ой, ну ладно, короче, бітірейік осымен. Рахмет қарағаныңыз, ойбай, Қараған. қараған үшін осы видеороликті. Қазір бетімді ауыстырып алайық. Сейчас, сейчас, мам. Чик. Осындай қылайық та. Осындай не болып тұр деп па. Инсардың болса скинді жасауым болады. Как ема! Қай жақтан құлады? Тура маған құлап. Короче, осылай болды, иә, Инсар? Ей! А? Инсар өзінің несіне кіріп кетті, инвентарына. Короче, рахмет, кім қарады, кім қарамады. Давайте. Аяғына дейін. Ай, ұрмасашы. Все, сіздерге рахмет. Подписаться етіп, иә, иә, нормально тұра бер. Подписаться етіп, лайк басып, комментарий жазып. Сонымен сіздермен бірге Арман Екімов және қасында отқан Инсаркас. Сонымен бәріңе сау бол. Давайте. Муа.